Елбасы Бауыржан Байбекті қабылдады. Ол Нұрсұлтан Назарбаевқа Нұр Отан партиясының насихат кезеңіне дайын екендерін және Жас Отан жастар қанатының съезін өткізуге әзірлігін баяндады. Сондай-ақ өңірлерге сапары туралы ақпарат беріп, саяси ұйым өкілдерінің шалғай елді мекен тұрғындарымен жолыққанын айтты. Бұдан бөлек Бауыржан Байбек орталық және облыстық деңгейде сайлауалды бағдарламасының жоспарымен бөлісті. Съезд өткіздік, бюроны өткіздік. 216 өңірлік бағдарламалар бар. Енді қазір ұйымдасқан түрде жақсылап өткізуіміз керек.